Мен YouTube көрермендерім, қалаларыңыз қалай, баптарыңыз қалай, тауықтарыңыз қалай, алып жатырсыздар ма, сатып жатырсыздар ма, өсіп жатыр ма, не көріп тұрсыздар? В общем, ағаштар ішінде мынандай материалдар да бар. Осындай міне листтер, кәдімгі дәу ақ есіктер де бар ішінде, мынандай листтер, мынандай узби да бар ішінде, мынандай да бар, мынандай листтер да бар. В общем, бір сөзбен айтқанда жартысы материал, жартысы отын. Сол міне кеше ақ беріміз түсіріп, не видеоны енді үзбеймін, сол үзбеуге тырысып жүрмін. Кеше дейтін не ауырықпағам, біздің үйде бәрі ауырып шықты, сонымен мен де ауырып қалғам кеше. Сол кешенің алдында сол екі күн болды. Бүгін кішкене нормально. Сол сіздерге видео түсіріп тастайын деп кеше немде болмап едім, шара немде тауықтарда болмап едім, келмедім вообще тауықтарға. Олар дейтін кәдімгідей мен жоқта дейтін арықтап кәдімгідей салмақ лақтырып ыстықтап кәдімгідей бір күн ба екі күн жоқ болғанмын мен. Міне қазір өзі жем сақ қойдым, нетіп жатырмын, қазір суларын ауыстырып жатырмын ақырындап. Түскі суын таңертең әкем беріп кеткен, су салқын су, жем бермепті. Бірақ та мынау міне ауру балапандарым, бұлардың да халі жақсы болып қалды, кәдімгідей тіріліп кішкене. Бұларға әкем шөп жұлып береді өзі анда санда дәретке шыққанда. Мына кейбір балапандарда мойнында жүн жоқ болып еді, бір үш балапан ба төрт балапан мойнына жүн шығып келе жатыр. Кәдімгі жүгері беріп едім, кішкене салмақ жинап сөйтіп кішкене қуып келе жатыр өздерінікін, өздерінің нелерінікін. Жалпы өзінің қатарластарын, өзінің құрдастарын. Міне мына жақта бәрі жақсы, тоже балапандар өсіп қалды кәдімгідей. Бұларға бұйыртса, осы мына белый кухинхинға кешіріңіздер достар, белый кухинхинға 8-і күні бір ай болады осы балапандарынан. Міне балапандары уже кәдімгідей өсіп қалды, қанаттанып, уже бір 10 күн бұрын қанаттанып жатқан. Уже жақсы, уже қанаты бар, ұшып жүр. Уже мына біреуге 5-і, августтың 5-і, не бұларға да августтың 5-і бір ай болады. Мына жақта өзі басында шығарғанда 13 ұқойлу болған, сонымен мысық жеп айттым ғой сіздерге, сонымен қазір 7 ұқойлу қалды. Бұлар бір бірімен қосуға болмайды ғой, қан алмаспай қалады да, инкубационный яйца дұрыс болмай қалады. Сосын мына отечтікке ұстап отырмын. Бұның басында гребешок түсіп кеткен болатын, қазір қайттан көтеріліп келе жатыр гребешок. Бидай суларына алькарал, алисирил қосып беріп жүрмін. Қазір тоже көрсетем, жақсы көмектеседі. Жалпы арбуз беремін, то витаминдер беремін. Кішкене ана гребешок деген орайы түсіп кеткен, өйстіп міне өйстіп түсіп кеткен. Қазір кішкене көтеріліп келе жатыр, былай орташа болып қалды қазір уже. Жалпы бұл отечтің де халі жақсы. Бұл кішкене бой отырып қалды, білмеймін не себептен екен, бірақ та ол неге влиять етпейді, будущий тауыққа таптағанға влиять етпейді. Жалпы былай өзі әтеш әдемі, таза қанды, бір 90% 95% таза қанды. Мойында кішкене не бар, анда пятно ма, сондай кішкене бір оттенок бар, чуть чуть лишний. Бірақ та ол будущий балапанға влиять етпейді деп ойлаймын. Соны иншалла қыста қосам, осы ұқайлы балапандарын жеткізіп алайын, бұйыртса кішкене үлкейтіп бір 4-5 айға жеткізіп алайын. Соны әтештің қасына қосып қоямын, өздері бірге жүреді. Ұқайлы мен инкубационный яйца бізде осы неде өзіміздің қаламда көп адам алмайды. Бірақ алмаса да оның былай жұмыртқасы бөдененің сақты көк болып келеді. Сол өзіме пайдалы, өзім жегенде де отбасым жегенде де несі инкубационный яйца алмаса деймін да.
өзі былай біздің арада бұндай оқи үйлеу деген редкіс. Еші көпсі біле бермейді бұл пароданы. Мен айтам, типа, осынай-осынай білесіз ба, деп. Олар айтып, білмейім, деп. Мысал, басқа птица ұлттарды айтам, да. Ол материал не үшін түсірдің, деп айтатындарға, бұл материалмен бұйыртса, бір в течение недели, осы бір аптаның ішінде ойдым. Көреміз, енді видео түсіру отырамын. Мына біреу нелерге, квохчаларға комментарияда бір қызы деген адам жазыпты. Мен оқырман, типа, наны күрік тауықты, мұндай жерге ұстауға болмайды, деп. Я білем ұстауға болмайтын. Бірақ та енді бұлар сәлпәлкі қазір әзірге кішкентай ғой. Пока что бұларға нормальда, наверное, бір 3 метр ма, сондай болады, 2 метр ма, 2,5 ма. Бұларға пока өсіп алғанға нормальда. Я мен ол комментарияны оқыдым, енді скоро сон себебінен айтқан екен, осындай 4-5 тостама шығарып отыр прогулка деп. Сол кешен алдында шығарған жоқ ма, атық күнде шығарып отырам, кешкі жақын сағат 7-тірде, 6-тірде, 2-ві. Ананы, яны дақанды балапандан ұстау аламда, найқы жайық бойым. Сол, енді содан келе-келе, ошын бұйыртса енді. Сетке аламыз, нетсе ана балапандарды сатуым керек, бір жартсын, есебе ақшы жоқ. Сонда сетке аламыз, нандай, бір 10 метрнандай, қаз көрсетем, міне мұнандай, либо мұнандай жасыл сетке аламыз, короче. Сонымен анайықта папан жұмысынан не алып келеміз, рейкі сатып алып келеміз. Нандай рейкілер, қаз көрсетем, бір 5 метрлық болады. Міне мынау қазір қалғандары, осында 5-ке 5, 4-ке 4, сондай рейкілер алып келеміз. Де, оларды основа қыламыз, каркас, сондай стойка қаққанға. Көреміз, может, темірден жасаймыз стойканы, может, ағаштан тоже сатып алып келеміз, нетсе, или көреміз, в общем, табамыз ғой. Не, достар, жана, короче, байқадым. Набру балапан, брама орғым. Аузынан слиз бе, бірдеме ақты жана. Кам, аузынан барма, прям ғоқ дегенде, прям құсық сақты бірдеме ақты. Сон тоже бірсеніздер жасып кетіңіздерш. Кім опытный там. Мен өзім айналысып жүргеніме 2 жылдай ма, сондай болды, 2,5 ба, сондай. Қатты прям анық қанығын білмей тауықтың. Былай-былай, 60-70% деп білем тауықты. Сол жаңа мұна браманы аузына құсық ба, бірде мяқтан да, слиз сияқты бір. Бізді адамдан да жүзога болады, сондай сақты ақты, көріпші. Айты кетесіздер, оны екен. Так, мұна балапандарды нетсе өзіме қалдырам, нетсе апамдыкіне апатсайын. Ішкен өсіріп, қыстама апатсайын. Сояқта жұмыртқа беріп жүреді өзі. Сол жалпы достар бәрі жаңалық. Сол осы ағаштардан папа жұмысына рейк алып кесек, наяқтан, міне жасыл сетке жатыр, наяқтан, міне біз ойламыз, найбіру жердегі темірлерді, короче, темір жетеді, бай стойкаға, енді табылат деген ойдам, нандай үш бұрш темірлерді, нандай стойканы жасамыз, най үш бұрш тұрғы, міне, әне үш бұрш. На тауқы қоран асын олысын. Осыдан, короче, былай бөлеміз дешем. Бір 2 метр ма, 3 метр ма. Мұна жақта бір қоқша тұрады бұлайынан. Нақтан бір стойка ағамыз. Я, нақтан бір стойка. Сонымен нақты 2 қоқша тұрады. Бұлай кезетті әуешеген мен бір 3 метр ма, сонымен бір жарынан бөлеміз. Высатасы бір ұзындығы. Бір кезетті. Тоже бір 80 бұл қалат жар. Бір 70. Сонымен нақта 2 күрк тауық тұрады. Балапандар 2-3 айға толғанға дейін. Сұстайым. Болды потом енді. Ана бір тауықтарым бәр 2-ші рет, 3-ші рет жатып атқан тауықтар. Осы жазда ана бір ақ тауық 2 рет жатып жерді. Ана тауық 1-ақ рет. Ол 2-ші рет жатады 2 айдан кейін қайттан. Сол, мен әдей эксперимент жасағам. Бұлар 2 айдан кейін қайттан бүйдегілері, нелері, іштері қызып қайттан жатқы балады екен 2 айдан кейін. Қажды 2 ай сайын. Есе ол мысалы бір лет күрк болды ма, ол өмір бойы 2 жасына дейін ба, 3 жасына дейін күрк болады. Вот, өзін нелерін ұрпақтарын қалдырып кетеді. Жалпы, осы жылы шыққанға, бәрі өзім қосқан балапан.
өзі ашып қатты шығармады. Білмеймін не себептен. Салмағы көбейіп кеткеннен ба, семіріп кеткеннен ба, жұмыртқаны жартып сай берді. Міне қазір бұл тауықта линка болып отыр. Міне көріп тұрсыздар, жүндері түсіп линка болып отыр ода дейтін. Сол достар, бәрі жаңалық. Сол мынаны бастағанда түсіремін ғой сіздерге. YouTube-қа салам. Жарлендіше сау болыңыздар. Ауырмаңыздар, сырқамаңыздар. Қош сау болыңыздар. Ассалам алейкум.